Елімізде ақтүтек боран соғып жұрт әбігерге түсіп жатқанда билік деді. Ауыз түйіз дауылы басталып кеткенде. Бір күнде үкімет басшысының орынбасарымен 5 министр ауысты. Маңызды салаларды тізгіндеген шенділер қайда кетті? Олардың орнына кімдер тағайындалды? Кадрлық өзгерістердің мәні мен маңызы неде? Бұған сарапшылар не дейді? Алдағы материалда. Ауысқан 5 министрдің 3-шеуінің жасы 30-дан енді асқан. Президенттік жастар кадрлық резервінен келген мамандар. Ол мәдениет және спорт министрі Асхат Оралов, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев және ең жасы экология және табиғи ресурстар министрі Зүлфия Сүлейменова. Оның жасы 32-де. Бұл билікке 90-шы жылдары туған жастардың келе бастағанын көрсетеді. Ал енді премьер-министрдің орынбасары оқу-ағарту және әділет министрліктеріне тәжірибесі әбден толысқан 40 пен 50-ден асқан басшылар тағайындалды. Енді бұл келген министрлер, менің ойымша, өздерінің ведомствосы бойынша толығымен жұмыс жасап, жұмыссыз отырған жаңағы әрбір бөлімде, бір департаменттің бөлімдерінде 11-13 адам отырған болса, соның ішінде 3-4-ке ғана жұмыс істейді бізде. Реалды жағдай сондай. Ал жұмыс істемейтін адамдардың барлығын қысқарту керек деп есептеймін. Сол кезде белгілі дәрежеде экономикалық тиімділікке қол жеткізетін сияқтымыз. Сарапшылар жаңа кадрларға, әсіресе жастарға көңіл бөлінуі саясаттағы оң өзгерістердің басы деп есептейді. Үкіметтегі ауыз түйіс саяси жаңғырудың жалғасы. Конституциялық реформа жасағаннан соң бұл заңды әрі керек үрдіс деген пікірде. Кеткен министрлерді, келетін министрлерді жұмыс істеп жатқан сияқты, бірақ әлі нәтиже көрінбей жатыр. Сондықтан да президент алдында ескертті. Жұмыс жүрмесе орындарын әлі бастайтын. Яғни өзінің айтқан уәдесін орындап жатыр. Сондықтан да олар сенімді ақтап жұмыс істеу керек. Нақтылы нәтиже керек. Болашақта емес, бүгін керек өзгерістер, президент айтпақша. Халық соны тосып отыр. Сондықтан да осы өзгерістердің бәрі соған бағытталған деп санаймын. Жаңадан тағайындалған министрлерді үкімет басшысы Әлихан Смайлов ұжымдарына өзі таныстырды. Сәттілік тіледі. Сосын алда атқарылатын міндеттерді айқындады. Мәселен, мәдениет және спорт министріне бұқаралық спортты дамытып, кәсіби спортшылардың жаңа буынын даярлауды тапсырды. Сондай-ақ оқу-ағарту министріне жайлы мектеп ұлттық жобасын сапалы жүзеге асырып, оқу жүйесіне тың технологияларды енгізу қажеттігін айтты. Ал ең жас министрге елдегі экологиялық мәселелерді шешуді тапсырды. Экологический кодекс снова мы приняли. Экологиялық кодекс қабылданды. Енді соның нақты жүзеге асуын қадағалау керек. Кезең-кезеңмен ірі-ірі өндіріс орындарынан шығатын түтіндер мен қалдықтардың көлемін азайтуымыз қажет. Халықтың денсаулығы осыған байланысты. Әрине, бұл өндіріс көлемін азайту деген сөз емес, сондықтан кәсіпорындарды ынталандыру арқылы жұмыс істеген жөн. Сондай-ақ су мәселесіне де жіті көңіл бөлу керек. Жаңа министрлердің жұмысын уақыт көрсетеді. Ал халық үкіметтен оң шешімдер мен нәтиже күтіп отыр. Руслан Бақытбекұлы, Хабар 24.